Балалар үйінде тәрбиеленіп, ата-ананың аялы алақанын көрмеген Нұрсұлтандық бір топ азамат 10 жылдан асса да үй кезегі жылжымай мемлекеттің де қамқор болмағанына наразы. Ал Нұрсұлтанда балалар үйінің 2700 түлегі баспана кезегінде тұр екен. Армандары орындалып, пәтер алғандардың баспанасы оларға жалға берілген. 5 жыл сайын жаңартылатын келісімшарттың бір күні тоқтап қалуынан қорқатын жетімдер баспананы меншігімізге берсін дейді. Мына еденіне ересек адам көлденең жатса сыймайтын таптар бөлмеде Мария 3 баласы мен 8 жыл тұрып келеді. 20 шаршы метрді паналаған оның қазір 4-ші балаға аяғы ауыр. Мемлекет жетім балаларға беретін үйден дәмеленіп жүргеніне 6 жыл өтсе де үмітімді үзбеймін деп отыр. Бұл тек бір ғана Марияның проблемасы емес. Нұрсұлтанда дәл осындай күй кешіп жүрген 2700 балалар үйінің бұрынғы тәрбиеленушісі бар екен. Соның мемлекетке қол жаюдан шаршаған біразы әлде қашан көше кезіп бомжға айналған. Жан жаққа шашыраған балалар үйінің түлектерін Руслан есімді азамат топтастырып, өзі сияқтылардың мәселесін шешуге мұрындық болып жүр. Негізгі талабымыз әр жетімге өзіне сатып алу құқығымен үй берілсін. Және де әр жетімге мынау бақытты отбасы 2%-пен үй беру. 2%-пен біз тегін сұрап жатқан жоқпыз үкіметтен. 2%-пен үй беру әр қайсына бізді қосты Нұрлы жол бағдарламасы. Бірден айтсаң, бізді кредитқа тыққысы келеді 5%-пен. Алайда балалар үйінің тәрбиеленушілері 5%-пен берілетін үйді алмаймыз деп отыр. Өйткені көбінің мұндай соманы қалтасы көтермейді екен. Ал әкімдік мамандары бұдан басқа жеңілдіктердің жоқтығын айтты. Мемлекеттік тарапынан айтып отырмын, жаңағы сатып алу құқығынсыз пәтер берілуге беріледі, соны алуға болады. Сонымен қоса қазіргі таңда шаңырақ бағдарламасы, яғни 5-10-20 деген бағдарлама болып жатыр. Ол тек қана жетім балдарға емес, бізде кезекте тұрған азаматтардың барлығы аталған бағдарламаға қатыса алады. Жыл сайын әкімдік тарапынан берілетін тұрғын үйдің 20% ғана ата-анасыз өскендерге тиесілі екен. Өткен жылы сол санатта 130-ға жуық жалдамалы пәтер беріліпті. Ал оған қол жеткізудегі басты талап 3 жыл Нұрсұлтанда тіркеуде тұру керек. Бірақ үйі жоқ адамның тіркеуді қайдан табатыны тағы белгісіз. Лимор Салехов, Гүлназ Сайлауқызы, Нұркен Тоқмұрзин, Информбюро, Нұрсұлтан.